71-ші Канн кинофестивалінде ең үздік әйел рөлі номинациясында бас жүлдені жеңіп алған Самал Есләмоваға Петропавл қаласынан үш бөлмелі пәтердің кілті табыс етілді. Сондай-ақ дарынды актриса облыс әкімінің құрмет грамотасымен марапатталды. Түс ауа баспасөз мәслихатына қатысып, журналистердің сауалдарына жауап берді. Ресейлік кинорежиссер Сергей Дворцевойдың фильмінде бас рөлді сомдап, өзгелерден ерек өнерімен әлемді мойындатқан қазақ актрисасы тілшілерге жеңіске жету жолы және болашақ жоспарларымен бөлісті. 6 жыл түсірілген Айка көркем фильмінде Самал тағдыры ауыр кейіпкерін сомдау үшін ұзақ дайындалып, бар күш жігерімен актерлік қабілетін мейлінше танытуға тырысқанын айтады. Біз енді киноны бастаған кезде кино жақсы шықсын деген мақсат болды бізде. Өте көп дайындық болды, өте көп мен мысалы өзімнің сестраларымнан сосын роддомға барып наблюдение жасадық. Сондай көп жұмыс керек болды. Мысалы жай рөлді ойнау үшін ол да қиын.